Assalamu alaikum. Bugungi Infest ish-charasining qatnashuvchilari, qonoqlar. Bizning har turdi ekanligimizga qaramasdan barimiz bog' uluqlarni engsab kelamiz. Uy bulu mana o'shol bog' uluqlarning biri qatori biz uchun baqitning eshigi deb tanilgan. Agarda bog' uluqlarni aytsak, biz izdegan теңдік, әділетті өліп, үй біле тұрғызу ұсыма. Мен бүгін мұнашындай балулықтардың арасында жаратқан сіз менен бізге берген бір чоң немат жөнінді ой бөлішкім келді. Арамыздарда үй білеуінің балулығын барқтаған мен үй білеу менен сыйымықтанам дегендер ол көтеріңіздерші. Әлені, мен өз балдарыма жақшы мамеле демін дегендер де ол көтеріңіздерші. Ова, ол көтергендер абдан көп. Бірок, араңыздарда ошол баланың тәрбиясы үшін так жана тура тәрбияның ұсулын жолын білем дегендер қол көтерсінші. Бұл нәрсе көрсетіп тұра. Расын айтсам, еш кім мен мына балаға болған тәрбияны так жана тура берем деген еш кім жоқ. Ен үшін дегенде баланы тәрбиялау ең ор процестердің бірі. Аның жауапкершілігі менен аға берілген құқық, аны біз жарықшылыққа алып келген сағаттан тартып башталады. Әр бір бала жарықшылыққа келуменен өзіне ылайық болған құқық талаптар менен чоғу жарықшылыққа келеді. Алар жарықшылықтағы жашаудағы бардық ылайықты болған тамағаштан, денсаулықтан, рухы менен ақылына зарық болған ұқықтарға әр бір атене өзінің баласын келешекте игіліктүү киши қатары жеткіргісі келеді, тәрбиялағысы келеді. Мына ошондуктан біз әр бір баланыдан, әр бір нәрестеден келешектеги азаматты көре билишибиз керек. Келиңиздер, биз балага болгон тарбияда чынчыл болобуз. Биз балага болгон тарбияга келген учурда көпчүлүк учурда чек араны бузуп чыгып кетебиз. Ага болгон мамиленин жолун билбей калабыз. Андықтан біз бала 2 жашқа шығадек, аны біз ұйлавачы деп ұрышқанға чейін барамыз. А бірок бала байқұш түшінбейді. Емне үшін атайнен маға үн көтеріпті. Біз аға мақтағандың ордына сындағанды, аға қатту айтқанды, аны кем сіткенді жақшы көреміз. Иші қылса бізге шылтоу өле табылса, балабызды шылдың даңынға чейіп барамыз. Эйнштейн айтқан екен, баланы, балықты дараға шыға алмайды деп, айып тағанға болмайды деп. Мұны ошонда елі бала дағы, бала мезгіліне ылайық қана мүмкіншілік өне болмаса, аны әр жеткен адамдай қылып сыну ол тәрбияға жатпайды. Біз өз баламыздың тұрпатынан аның келешектегі түптелген ер, азамат, игіліктің иесі қатары көре алышымыз керек. Егер де біз ертеңгі күнгі азаматты ер жеткеріп, ел үшін пайдаға қойғымыз келсе, анда біз дайыма
баланын укугу менен кошо таалим тарбиясын колго алуубуз керек. Мына ошондуктан мен сиздерге бир нерсени белгилөө менен бүгүн ар бирибиз үйгө барып балдарыбызга туткан мамиледе аларга айткан жылуу сөзүбүз менен кошо көкүрөгүбүзгө бекем кысып аларга өзүбүздүн ички сезимибизди ачык угузуп мен сени жакшы көрөм деп билдирейлик. Мен дагы ошондой кылам. Акыжан Азиевич, рахмат сизге.